қадірлі тыңдарман бүгінгі дәрістің тақырыбы дәстүрлі қазақ қоғамындағы рул құрылым және қазақ шежірелеріне арналады қазақ қоғамы ұзақ дәу, тарихи дәуір бойы әлеуметтік тұрғыда рулық қарым қатынастар аясында дамығаны белгілі жалпы алып қараған кезде бұл кез келген халықтарға ұлттарға тән нәрсе өйткені әрбір ұлттың өзінің әлеуметтік құрылымында белгілі бір әулеттері бар екені белгілі ол әулеттер үлкенді кішілі болып келеді тек қана қазақ қоғамындағы қазақ рулық қарым қатынастарының өзіндік бір ерекшеліктері бар екен соған тоқталып өтейік жалпы алып қараған кезде қазақтың рулық құрылымы бұл кешенді мәселе ол әлеуметтік тұрғыда әртүрлі адамдар арасындағы байланыстарды қамтиды ең алдыменен бұл мемлекеттік кезеңдегі өзінің белгілі бір әлеуметтік әскери функциясын атқарған институт екендігін түсінуіміз керек мысалы қазақ қандығы кезеңінде ә, тұрақты әскер болмағаны белгілі өйткені егер жау шапса онда қазақ қоғамы аттан деген ұранменен әп сәтте қол жинау қабілетіне ие болатын болған сол ә, мысалы ә, кез келген мемлекет ол өзінің қауіпсіздігін Ә, тұрақты әскер ұстаумен қамтамасыз ететін болғаны белгілі қазақ хандығында ондай әскер әрине хан ордасы жағында болғаны белгілі ол әрине төлінгүттер немесе басқа да ханның қауіпсіздігін қамтамасыз ететін белгілі бір сарбаздық топтар жасақтар болғаны белгілі қазақта оны хан жасақтары деген сияқты ұғыммен беретін болған ал егер ә, шабатын дұшпан ә, қалың болатын болса онда бүкіл ел жер қорғауға жиналу тиіс болатын тұғын сонда аттан ұраны осы ең алдымен қазақтың рулық құрылымы арқылы атқарылатын болған себебі әрбір қазақтың руы бұл әскери жасақ қамтамасыз ететін қоғамдық институт ендеше қазақ қоғам, қоғамындағы рулық құрылымды біз ә, тарихи тұрғыда оны әртүрлі өзінің мағы, мағынасына қарай бағалауымыз керек ең алдымен мысалы ә, белгілі тарихшы этнограф қалымдар, толстов жданко сияқты зерттеушілер қазақтарда қарақалпақтарда қырғыздарда рулық құрылым алғашқы қауымдық құрылым күйінде қабылдамау керек ол алғашқы қауымдық ру деген мағынаға сай келмейді бұл қалымдардың пікірінше қазақтағы немесе басқа түркі қауымдардың ортасындағы рулар бұл екінші дәрежелі әлеуметтік ұйым ретінде бағалаған демек қазақ рулық қарым бұл ежелгі дәуірдегі алғашқы рулық қарым қатынастардан әлдеқайда дамыған ол заманауи өз заман өз кезеңіне жауап беретін әлеуметтік ұйым екен болғандығын білдіреді сол тұрғыдан алып қараған кезде қазақ халқының тарихы сол ежелгі дәуірлерден ақ рулық әлеуметтік құрылым аясында дамығандығы белгілі мысалы біз қазақ халқын айтқан кезде қазақ халқының ортағаты аты қазақ этнонимі екендігі белгілі алайда қазақ этнонимі ол қазақ хандығының құрылу кезеңінен пайда болатын болса оған дейінгі осы қазақ қауымының арғы кезеңдегі түркі ата олардың да ортақ бір этнонимдік атаулары болған ендеше сол түркілік кезеңдегі одан ары ғұндық замандағы этнонимдерді біз қазақ этнонимінің алдында болған протоэтноним предэтноним деген мағынада түсінуіміз керек этноним деген оғым қылымда халықтың аты ендеше тарихи тұрғыда егер біз қазақ шежірелерінің деректерді назар аударатын болсақ қазақ этнонимінің алдында өзбек қазақ, өзбек ноғайлы оған дейінгі кезеңдерді қыпшақ оғыз оның менен аталатын халық аттары болғандығын байқаймыз ал енді осы этнонимнің қалыптасуының мағыналары ол әлеуметтік және саяси мағыналарды қамтиды менің өзім жасаған қысқаша бір талдауым мынаны көрсетеді ежелгі дәуірлердегі болған рулық қодақтардың ортақ қауымдық атаулары тұрақты түрде бір әлеуметтік мәнменен менен саяси мағынаны білдіреді ол қазіргі қазақ тілімен айтқан кезде күшті мықты әлді деген мәндерге сәйкес келетіндігін байқаймыз мысалы біздің енді тарихи әдебиетке еніп кеткен атаудың бірі сақ болатын болса негізгі егер біз тарихи деректердің грек үлгілеріндегі ежелгі дерекнамаларға назар аударатын болсақ онда сақ емес сақа туралы айтылады ал сақа деген сөздің өзі оның қандай мағына білдіретіндігін грек тарихшыларды көрсетіп кетуді ұмытпаған мәселен сол грек тарихшылары бұл сақа деген сөздің мағынасы қайратты ерлер деген ұғымды білдіреді деп көрсеткен ал ендеше осы тұрғыда алып қарайтын болсақ бұл сақа деген сөз қазіргі қазақ тілінде тап сол мағынасында тұрғандығын байқаймыз себебі ә, себебі ә, қазақ тілінде сақа сөзі екі үш түрлі мағынада айтылатын көруге болады сақа сөзін қолдануы ә, ауыз екі тілде ә, сақа асық немесе сақа адам деген мағынада қолданылады сондай ақ сақайған аяз яғни қысты бір мезгілге айтылатын табиғаттың құбылысына осы сақа асық сақа адам сақайған аяз деген сөздердің мағынасы күшті дегенді білдіреді яғни сақайған аяз күшті аяз сақа асық Ә, ә, ауыр салмақты асық ә, яғни ол кәдімгідей ә, сақаның асықтың сақасы және ә, сақа адам деген ол әлді қуатты адам ендеше сол ежелгі дәуірдегі қауымның ру, ә, сақалар тайпалар одағының ортағаты аты сақа деп аталуының мағынасы біз осы деректерден мықты күшті дегенді деген ә, білдіретін байқап отырмыз ал енді көптеген зерттеушілердің еңбектерінде мысалы одан кейінгі болған ұғымдар осы мәнге сәйкес келетіндігін көрсетеді мәселен түркі деген ұғым және қазақ деген ұғым оның негізгі астарында әлді қуатты күшті деген мағына жатыр ал сайып келгенде бұл жауынгер немесе сарбаз деген сөзге сәйкес келеді демек қазақ халқының қалыптасуы бұл далалық алқаптар аясындағы қуатты әлді адамдардың сол табиғаттың ә, сол қиын жағдайына өздерінің бейімделу барысында қалыптасқан қауымның үлгісін көрсетеді осы тұрғыдан алып қарағанда егер осы ұлы дала тарихын алып қарайтын болсақ бұл тарихтың негізгі мағынасы адам баласының қатал табиғи ортаға бейімделу тарихы екендігін байқаймыз ендеше бұл жерде адам баласына ең алдыменен талап етілетін бір қасиеттің бірі ол осындай далалық қалқаптағы континенталдық климаттық жағдайда соның ауа райының қиын жағдайларына бейімделу сол уақыт сол кезеңде шаруашылықтарды үйімдастыру амалдармен байланысты болғандығын көреміз ендеше мысалы бұқар жырау қалқаманұлының толғауларына назар аударатын болсақ абылайға қарата айтқан сөздерінде Әй, абылай абылай деп айтатын сөздерінде отын алсан жантақтан қосын алсан қазақтан деген ұғым қосын деген сөздің мағынасы әскери жасақ яғни әскери жасақ ол қазақ болу керек қазақ болу керек деген сөздің мағынасы әлді күшті мықты адамдардан құралу керек деген мәнді қамтитын осы сөзден байқауымызға болады ал енді нақтырақ қазақ қауымына келетін болсақ оның рулық құрылымы қазақ хандығы құрылған кезден бірден пайда болған жоқ ол әуелгі кезеңдерден яғни түркі дәуірінен одан әрі ғұн кезеңінен келе жатқан әлеуметтік дәстүр екендігін байқаймыз оның саяси әскери мағыналары болғандығына көз жеткізуімізге болады мысалы қазақ халқы қазақ хандығы кезінде сол мемлекетті жариялаған тұстағы өзінің ұлттық қортағаты ә, алаш мыңы ә, кейбір деректерде үш алаш одан кейін алты алаш және қазақ одағы деген атауларменен ұйымдасқандығын көреміз яғни қазақ халқының рулық құрылымдар негізінде қалыптасуының барысы ол тұтас бір мемлекеттің әлеуметтік саяси ұйымның қалыптасу тарихын көрсетеді мысалы қазақ хандығын құрған кездегі негізгі қазақ он түрлі тайпалық одақтардан құралғандығын тарихи деректер байқатады қазақ хандығының жариялаған тарихи ескерткіштердің бірі таңбалы нұра деген жердегі қазақ руларының соққан ру таңбалары деп айтылады бұл туралы академик әлкей хақанұлы марғұланның зерттеулерінде жақсы айтылған яғни ә, бетпақ далада орналасқан ә, таңбалы нұра деген жерде тасқа сол қазақ одағын құрып отырған негізгі ру тайпалар өздерінің ә, рулық белгісін соғып сол арқылы мемлекеттің пайда болуын жариялаған ал осы рулық тайпалар рулық тайпалық құрылымдардың таңбаларын алып қарайтын болсақ тарихи тұрғыда бұл тарихи геральдиканың мәселесіне жатады яғни таңба соғу бұл меншік қарым қатынастарын білдіретін бір мағынадағы белгі екендігін айтуымыз керек яғни қазақтың ру құрылымының өзінің белгілі бір атрибуттары болғандығын байқаймыз бірінші атрибуты ол рулық таңба және сол ө, рудың қалыптасуына негізгі болған бір аталық тұлға ө, рубасы рубасының ақсақалы осы тұрғыда біз қазақ шежірелерінің деректеріне назар аударуымыз керек мысалы 19 тоғызыншы ғасырда тарихи еңбектерді хаттап жазған қазақ тарихшысының бірі мәшһүр жүсіп көпейұлы қазақтың рулық құрылымы турасындағы бірнеше топтама еңбектер жазған оның бірі қазақ түбі деп аталатын болса екіншісі қазақ хандары үшіншісі қазақ шежіресі деп түзіледі қазақ шежіресі мағлұматтары бойынша қазақ қоғамының рулық құрылымы ол мемлекеттің әлеуметтік саяси ұйымдасуының үлгісін баяндайды оның негізінде әрине ең алдыменен әулеттік ә, туыстық және рулық қарым жатқандығын байқаймыз қазақ халқының рулық құрылымның ә, дүзілуіне жауапты болған белгілі тұлғалар олар әдетінде ру басылары ақсақалдар би шешендер және ә, ә, рудың ә, қорғанысын қамтамасыз ететін әйгілі батырлар болғандығы белгілі мысалы қазақ шежіресі бойынша ә, қазақ қоғамы үш жүздік принциппен құралған ресей тарихнамасы қазақ қоғамы үш жүзге бөлінеді деп баяндауды мақұл көрген алайда бұл ә, бөліну деген ұғым ол ресейдің империялық қотаршылдық саясаты жүргізіп отырған сая, идеологиясына жауап беретін мағыналы сөз болғандықтан біз ә, шын мәнінде қазақ қоғамындағы осы ру тайпалық және жүздік қарым қатынастарды өзінің түпкілікті мағынасы тұрғысынан баяндауымыз керек ендеше ең алдыменен қазақ жүздері бөліну мақсатында емес қоғамды ұйымдастыру ұжымдастыру мақсатында жасалған ә, идеологиялық құрылым екендігін түсіндіруіміз қажет осы тұрғыдан ә, тіл мамандары жүз сөзінің пайда болуын ол қазақ тіліндегі кәдімгі дүз сөзінен шыққан деген ұғымдармен түсіндіреді біздің ойымызша тарихи тұрғыда ә, осы тіл мамандарының тұжырымдары ә, тарихи шындыққа жауап беретін тұжырым ба деп ойлаймыз себебі Ә, яғни ә, қазақ жүздері деген мағына ол қазақ дүздері, яғни қазақ далалары деген ұғымды қамтиды яғни ұлы жүз үйсін деген ұғым қазақ шежіресінде ол ұлы дала яғни үлкен кеңістікті ә, білдіретін сөз екендігін аңғаруға болады ұлы жүз үйсін дегенде ол ә, қазақ түркі тарихындағы үйсін қауымдарының ортақ атын білдіреді ал орта жүз арғын дегені сол арғын қауымының ру тайпалық құрылымын байқатады сондай ақ кіші жүз алшын деген ұғым сол ә, кіші даладағы яғни оның кеңістік мағынасындағы ә, кіші далалық алқаптағы ру тайпалық құрылымдардың ә, ортақ алшын деген қауымдық атын білдіріп тұр ендеше қазақ шежірелері қазақ ру құрылымының мағыналарын айқын түсіндіріп тұр әрине қазақ жүздерінің пайда болуына байланысты шежірелік деректерде әр түрлі аңыз әбсаналық нұсқалар бар дегенменен ол апсаналардың астарында бір тарихи шындық жатқаны зерттеушілер аңғарады ә, мысалы ұлы ә, жүз үйсін деген мағынада үйсін даласының ұғымы жатқандығын байқаймыз ендеше осы ұлы жүз деген тарихи географиялық тұрғыда ол қандай кеңістіктерді қамтиды деген сауал туындауы мүмкін ендеше егер қазақ шежірелері аңыз апсаналарын жинап оған тарихи баға берген ә, белгілі бір тарихшы ғалым құрбанғали халидтің еңбектеріне сүйенетін болсақ ә, үйсін даласы ұлы және кіші жетісу өлкелерінен құралады деген мағлұматты келтіреді кіші жетісу өлкесі ол қазіргі жетісу мағынасындағы аймақтарды қамтиды ал ұлы жетісу деген ұғым ол осы ә, тарихи әдебиетке еніп кеткен жоңғар қақпасы деген мағынадағы атаудың ар жағып бетіндегі жатқан үлкен тарихи кеңістіктер яғни ә, тәңіртау бойыменен бойлап ә, Әле өзен өзен бас жағына қарай одан әрі қытай қамалдарына дейін және ә, тарбағатай алтай тауларының ар, ар жағында жатқан алқаптарды қамтитын жерлерді тарихшы құрбанғали халит еңбектерінде үлкен жетісу өлкесі деп атады деп көрсетіледі міне үлкен жетісу өлкесі менен кіші жетісу өлкесі ә, үлкен дала алқаптарын қамтығандығын шежірелік деректерден біз аңғарамыз сондай ақ орта жүз мағынасы егер біз шежірелік мәліметтерге назар аударатын болсақ ол Ө, тарихи әдебиеттердегі дешті қыпшақ немесе қазақтың географиялық дәстүрлі атауындағы сарыарқа ұғымдарына сай келетін мағыналарды қамтиды орта жүз рулық құрылымы әдетінде территориялық тұрғыда ұлы ертістен бастап сырдарияның бойына дейін балқаш көлінен шу өзені бойынан торғай даласына дейін үстіртке дейін жатқан جа, жазиралы даланы қамтиды яғни осы жерде жүз ұғымы ол дүздік, яғни далалық мағыналарды қамтып жатқандығын біз айтуымыз керек ендеше осы борсық құмдары торғай үстірт маңғыстау ақтау еділ жайық төңірегіндегі дал алқаптарды қап, ал қазақ шежірелерінде кіші жүз алшын деген атауға елендірген сияқты яғни біз жүз деген ұғымның астарында онда ешқандай бір рулық құрылым мағынасындағы сөзді көріп тұрғанымыз жоқ әдетінде ол тек қана тарихи географиялық бір кеңістіктің атауы ретінде қолданылып тұрғандығын байқаймыз бірақ әлеуметтік рулық мағынада ол жүз ұғымы белгілі бір ә, рулық құрылымдарды қамтитыны ә, осы шежірелік деректерден көруімізге болады ә, о, оның барлығы тарихи тұрғыда сабақтастықпен қалыптасқандығын айтуымыз керек мысалы ә, қазақ тарихындағы ә, ә, рулық атаулар ішінде үйсін қаңлы қыпшақ сияқты ә, ру одақтарының аттары ол ежелгі кезеңдердегі болған қауымдардың сабақтастығы ретінде жалғасатын сияқты әрине ғылымда бұндай көзқарасқа келіспейтін немесе жаңағы ежелгі үсін мемлекеті қазіргі үйс, үйсін рулық қауымына тікелей қатысы жоқ деген пікір бар дегенменен егер бір, біз рулық құрылым даму тарихын қарайтын болсақ онда белгілі бір дәрежеде сабақтастық бар екендігін анық байқауымызға болады яғни мысалы қазақ рулық құрылымындағы қаңлы ә, ру рулық жүйесіне жататын әр түрлі аталар ә, олардың шығу тегін бұрында болған қаңлы мемлекеті құрамындағы әр түрлі ру тайпалық одақ өкілдерінің ә, атауларын кездестіруімізге болады ендеше оның өзі белгілі бір дәрежеде нақты бір сабақтастық бар екендігін көрсетеді сол тұрғыда мысалы жүз сөзі дүз ұғымменен дала мағынасын білдіретін дейтін болсақ зерттеуші этнограф ә, жамбыл артықбаевтың еңбектерінде қаңлы сөзі қаң бір мағынасында өзен су ә, яғни өзен бойындағы ә, ә, рулық қауымдар деген мағыналарды ә, ә, қамтыған деген ой айтылады ә, сондай ақ кемек ә, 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 қаңлы атауларын ә, осы гидронимдік тұрғыда су бойын мекендеген рулық қауымдар деген мағынамен түсіндіруге болады екен ендеше осы рулық құрылымдардағы қолданылатын көптеген Ә, атаулар ол кәдімгі осы географиялық тарихи кеңістікті ә, кеңістікке байланысты атаулар екендігін біз байқауымызға болады ә, мысалы ә, сахара сахаралық жұрт өзінің өмір сүрген ортасындағы ә, топонимдік ә, гидронимдік атауларды ру құрылым жүйесіндегі ә, сол жеке атауларменен сабақтастырып отырғандығын қазақ шежірелерінен байқауға болады